сәлем барлықтарыңызға менің есім жақсылық біздің каналға қош келдіңіздер бұл сабағымызда математикадан олимпиадалық есептер шығаруды жалғастырамыз оның ішінде теңдеулер жүйесінің екінші сабағы бұл сабақтағы есептер енді алдыңғы сабаққа қарағанда кішкене салмақтырақ кішкене ұзақ уақыт кетеуі мүмкін онда бастайық бірінші есеп енді бұл теңдеулер жүйесін шешудің көрдіңіздер мектептегі теңдеулер жүйесін шешуге қарағанда ерекшелігі бар иә мына есепті шығару үшін енді алмастыру әдісі қосу әдісі жарай қоймас Ә, бірақ кішкене түрлендіріп барып шығаруға болады мына жерден әрбір жақшаны ашсақ мына жерден алты түрлі қосылғыш пайда болады да бірақ екеуі екеуден ұқсас болады мынау xy плюс келесі xz зет тең беске екінші жақшаны ашатын болсам тағы да xy игрек плюс игрек зет болады екен тең онға үшінші жақша xz зет қосылған мына жерде yz зет болады тең он үшке алдыңғы сабақтарда осыларға ұқсас есеп болған мына жерден байқасаңыз мынау y игрекке мынау ұқсас мынау екеуі ұқсас мына екеуі ұқсас иә онда бұны шығар ары қарай жалғастырудың оңай әдісі мынау үш теңдеуді қосу болып саналады өйткені біз үш үш қосылғыштың қосындысын табап алсақ әрбір мынау қосылғыштың мәнін біле аламыз оларды білген соң есеп оңайлай береді мына үш қосылғышты қосатын болсақ қазір үш теңдеуді қосатын болсақ x yтан екеу екіні жақшаның алдына жазып қоямын бәрінен екеуі екеу дең ғой сондықтан жақшаның алдына жазып қоямын да екіні қосылған y, z, қосылған x, z деп аламыз теңнен кейінгі сандар жиырма сегіз иә енді аламыз да екіге бөліп жібереміз теңдіктің екі жағын сонда біз x, y, қосылған y, z, қосылған x, тең он төрт деген мынандай теңдеу аламыз бұл өте пайдалы теңдік бұнымен қазір аналардың әрқайсысын біріктіру арқылы тағы да жаңадан үш теңдеу аламыз алғашқы екеуінің орнына әкеліп ә, мынаны қоюға болады екен да онды қоюға болады алғашқы екеуінің орнына мына онды қоюға болады сонда мынаның мәні шығады оны басқа түспен жалғастырайық сонда алғашқы екеуінің орнына он қойсақ он қосылған XZ зет болады да тең он төртке соңғы екеуінің орнына мынаны қоюға болады он үшті қоюға болады сонда икс игрек қосылған 13 тең 14. енді мынау мына, мына екеуінің орнына қосылғыштардың орналасқанмен қосунның мәні өзгермейді ғой мына бесті қоюымызға болады сонда бес қосылған игрек зет болады тең он төртке сосын теңдеулер жүйеміздің түрі мына түрге келеді бұл жерден енді мына сандарды тең мына жақтарына өткізетін болсақ xz зет тең төртке ик игрек тең бірге болады екен игрек зет тең тоғызға болады деген тең тоғызға бұны ары қарай шешу өте оңай іске асады алғашқы екі теңдеуді бір біріне бөліп жіберсеңіз икстар қысқарып кетеді да сосын мынамен жұмыс жасай беруге болады маған алдағы уақытта керек болады сондықтан былай жасаймын бұны көбейтейін үш теңдеуді көбейтіп шығаруға да болады мына үш теңдеуді көбейтсем енді мынандай нәрсе аламыз мына жерден енді мына жақта қостық бұл жақта көбейтейін деп жатырмын сонда деген мына жерден алтау бірақ икстан екеу игректан екеу зеттен екеу сонда икс игрек зеттің квадраты болады да енді мұнда бола салады андағы екі алдына тұрса бұл жерде дәрежесіне тұрады мыналардың көбейтіндісі отыз алты сонда үшеуінің көбейтіндісі отыз алты болатын болса x, y, z зеттің мәнін плюс минус отыз алты деп қарастырамыз міне енді ары қарай осы теңдікпен жұмыс жасаймыз былай істейік сонда мына жерден екі жағдайды қарастырамыз біреуі а жағдайы болсын ол икс игрек зетіміз алтыға тең жағдайы екіншісі б жағдайы болсын ол икс игрек минус алтыға тең жағдай осыларды жеке жеке мұнда қарастырамыз енді мәселен а жағдайында x z z алтыға тең ба соны мынамен алайық x, y, z тең алты болса қасына XZ зетті алайық z алатын болсақ ол тең төртке сонда бұл жерден зеттің мәні шығайын деп тұр ғой екеуін бөліп жібере салсаңыз ә, y шығады екен иә бөліп жібере салсаңыз теңдеуді y тең бір бүтін оннан бес болады екен бол мына икс зет пен мынау икс зет Y да 6 қалады алтыны төртке бөлсеңіз бір жарым дәл солай X, Y, Z z алтыға тең болса мынаны аламыз X, Y. ол бірге тең бұл жерден бөліп жіберетін болсаңыз X, игректер қысқарады да z тең алты болып қалады екен одан кейінгісі X, Y, Z тең алтыға болатын болса мынаны аламыз иә тоғыз y z тең тоғызға болатын болса бұл жерден көріп тұрғандарыңыздай -ті тің мәні қысқарған кезде үштен екі болады бір бір жауаптар шықты ма мына Жазы, жазып кетейін соны үштен екі мынау бір жарымды екіден үш деп жазып жіберейік мынау алты енді б жағдайын қарастырамыз мына жерге б жағдайында осылардың теріс сандары шығу керек иә бөлген кезде дәл солай шығады екен қараңыз x y z тең минус алтыға болса қасына иx зетті алсақ төртке тең деп мыналарды бөлетін болсақ қазір мына жерден зеттің мәні минус бір жарым шығатыны түсінікті онда басқаларда солай болады деп ойлаймыз да барлығы мынау минус алтыны мыналарды бөлеміз ғой онда екінші жауап мынандай болады екен сонда минус үштен екі минус екіден үш және минус алты есеп аяқталды қостық бөлдік қостық бөлдік есеп аяқталды өте қарапайым шықты келесі есептің әдісі өте қызықты бұл мен байқадым бұрын байқамаған екенмін жақында көрдім осыны оқушылармен талдау барысында дәл осы есеп алмастыру әдісімен шығады екен бірінші теңдіктен X тауып екінші теңдікке әкеліп қойсаңыз қалған екі теңдеуде игрек пен зет қана қалады да оларды бір бірі арқылы өрнектеп шығарып жіберуге болады екен бірақ мынандай әдіс ұсынамын қараңыз мына жерден теңдіктің екі жағына да бірді қосып шықсақ қазір теңдіктің оң жағында ә, сол жақтарын жіктеуге мүмкіндік туады мына өшіре тұрайын да теңдіктің әрбір бөлігіне бірді қосамын үшеуінде де сонда теңдеуіміз мына түрге келеді x y икс плюс y плюс бір тең екіге x, z плюс x плюс z, тең үшке y, z плюс y плюс z, тең алтыға енді теңдіктің сол жағын жіктеуге мүмкіндік туып тұр алғашқы екеуінен ті жақшаның алдына шығарсам y плюс бір келесі екеуін жай ғана жақшаға жинай саламын тең екі дәл солай екінші теңдіктен ті алғашқы екеуінен x жақшаның алдына шығарамын Z плюс 1, сосын мына жерде плюс 1 жазбай кетме ме? на екеуін де жазбай кеттім мынаған плюс 1, тең үш мынаған плюс 1, тең алты мына оң жағынан қосып сол жағына қоспай қос кетіп атырмын ғой мына жерде Z плюс бір тең үш мына жерден Y шығарсам сонда Z плюс бір мына жерден Z плюс бір тең алты енді топтау әдісі деген нәрсе бар математикада мына жерден топтау әдісі бойынша ары қарай жектейтін болсақ оны мынадай түрде келтіреміз x плюс бір келесі жақшада y плюс бір тең екі мына жерден x плюс бір келесі жақшада z плюс бір тең үш сосын мына жерден y плюс бір сосын z плюс бір қалады иә әрқайсысынан екеуден болады ғой тең алтыға енді мына үш теңдеуді бір біріне көбейтіп жіберу өте пайдалы бірақ айнымалы енгізіп алсақ одан да жеңіл болады да мына жерге былай істейік біз ой жақша ашайық X плюс бірді қандай да бір а y плюс бірді қандай да бір в Z плюс бірді қандай да бір с деп енгізіп алайық сосын ары қарай жалғастырсақ біздің түрі мына түрге келеді а в тең екіге мына жақтан а с тең үшке мына жерден в сы тең алтыға алдыңғы есептің әдісіне келіп тұр байқасаңыз не істейміз үш теңдеуді бір, бір біріне көбейте қоямыз сонда деген мынандай нәрсе аламыз а в v с квадраты тең 36-ға. бұл жерден енді а в с дегеніңіз плюс минус 6 болады деген тағы бұны екі жағдайда зерттейміз иә мына бірінші жағдай әрине үшеуінің көбейтіндісі так а в с тең 6 болса мына жерден а В-ны әкеліп қоятын болсам мына жерге қараңыз қасына а В-ны әкеліп жазатын екі бұл жерден көріп тұрғандарыңыздай с ның мәні шыға деген. с тең үшке дәл солай с ның мәні шығатын болса қараңыз мына мына жерден аны тауып жібере салуға болады да жаңа мен ана есепті солай көрсеттім бірақ мына жақта осылай жазуымызға болады сонда а көбейтілген үш тең үш деп мына жерден аның а ның мәнін таба алады екенбіз а тең бірге болады екен ал с ны мына жерге әкеліп қойсаңыз нені тауып жіберуе болады вны тауып жіберуге болады в көбейтілген үш тең алты болатын болса бұл жақтан в ның мәні тең екіге ал екінші жағдайында осылардың енді нелер шығады минустары шыға салады дәл жаңағыдай Минус алтыны бөлеміз ғой енді бұл жақта. Сонда деген С тен минус 3, екінші жағдайда А тен минус 1, В тен минус 2 болады. Енді олардың нәр қайсы мұна жерлері қойу арқылы біз нен табаламыз? X, Y, Z ті таба қойамыз. Яғни мәне, бірінші жағдайда деп жазам қайтадан X плюс 1 тен, мәне бірге тен Аның мәні 1, Y плюс 1 тен, Вға тенестірді бі, бұның мәне екі шықты бізде. Сосын Z плюс біріңіз с тең с тең бізде үш яғни біз бұл жерден міне икс тің нөлге тең екендігін игректің бірге тең екендігін зетдтің екіге тең екендігін ала аламыз бұл жерден екіншісінде енді X плюс біріңіз тең минус бірге игрек плюс бір ол тең минус екіге Z плюс біріңіз тең минус үшке бұл жерден екінші жауаптарын аламыз да мыналар бірінші шешімдері болсын енді екінші шешімдерін аламыз x 2, 10, -2 y, 2, 10, z, 2, 10, екі тең минус екіге y екі тең минус үшке z екі тең минус төртке екі шешімдерін де алдық енді мына жерге мен сәл тиімсіз жаздым ғой жауабын мына жаққа жаза жауабы бірінші жақшаға ноль бір екі міндетті түрде осылай олимпиадада шығарған болсаңыз жауаптарыңызды орнына қойып тексеріп көріңіз бір жерден қателесіп кеткен болуыңыз мүмкін минус үш жалпы бұл жерден әдісін түсінсеңіз мен арасында арифметикалық қателер кеткен болуы мүмкін әдісін түсінсеңіз өзіңіз дұрыстап жасай бересіз есеп түсінікті деп ойлаймын келесі есепке ауысайық келесі есептің шығарылу өте қызық екен мына жерден алмастыру әдісіне бағынбайтын түсінікті екі теңдеуді де жіктеуге мүмкіндік бар негізі мәселен екеуінен мынаны шығаруға болады бірінші теңдіктен x бөлінген игрект жақшаның алдына шығарсақ жақшаның ішінде икстің квадраты плюс тың квадраты қалады тең онға өйткені жақшаны ашсам қазір біріншісі алады екіншісі орын алады себебі игрек квадратпен ол қысқарса игрек қана қалады да сондықтан шығады екінші теңдіктен ортақ көбейтіш ол игрек бөлінген икс сонда жақшаның ішінде игректің квадраты қосылған икстің квадраты қалады екен сонда мына жақшалардың бір біріне ұқсас екендігін байқау өте оңай иә мына жерден аламыз сонда екі бүтін оннан беске теңестіреміз енді осы екі теңдеуді бір біріне көбейтсек және бөлсек қызық болады ғой екі теңдеуді бір біріне көбейтетін болсақ былай түседі x бөлінген y, мына жерінде x-тің квадраты плюс y-тің квадраты көбейтілген y бөлінген x, x-тің квадраты қосылған y-тің квадраты тең 10 көбейтілген екі бүтін оннан бес болады ал бөлсек енді бөлінген бөлінген x-тің квадраты плюс y-тің квадраты бөлу деп жаза тұрайын y бөлінген x мына жағында иктің квадраты плюс игректің квадраты тең он бөлінген екі бүтін оннан бес сонда мынандай нәрсе аламыз бірінші теңдеуде мына икстардың қысқарып мына игректардың қысқарып мына екі жақша бір біріне ұқсас болғандықтан ик квадрат плюс игрек квадраттың сыртында квадраты тең 25 беске деген теңдеп аламыз екіншісінен бөлуді көбейтуге айналдырғанда керісінше мыналар қысқарады да икс төбеге шығады мынаған көбейтіледі да квадраты бөлімінде керісінше игректің квадраты болып қалады да ол төртке тең болып қалады сонда мына теңдеулер жүйеміз мынадай қарапайым түрге осыады кез келген екі теңдеудің оң жағына оң жағын және сол жағына сол жағын мүшелеп көбейтуге де бөлуге де қосуға да азайтуға да болады олар енді теңдеудің қасиеттері мына жерден x тің квадраты плюс y тің квадраты тең плюс минус бес дегенді аламыз да бірақ соның минус бесі жарамсыз себебі екі санның квадратының қосындысы ешқашанда минус беске тең болмайды оны қазір қалдырып кете береміз мына жерден x-тің квадратын 4y квадратқа теңестіріп ала салуға болады енді мына жерден былай жасақ байық, мына жерге жасақ ашайық та тің квадраты плюс y-тің квадраты тең емес минус беске деп оны қалдырып кете береміз ә, плюс мен ғана жұмыс жасаймыз сонда x-тің квадраты плюс y-тің квадраты тең бес болса және x-тің квадраты плюс тең 4y-тің квадратына тең болса онда мынаны әкеіп мына x квадраттың орнына қоя саламыз болды сонда 4 x тің ә, y тің квадраты қосылған y тің квадраты тең беске деген теңдеу аламыз бұл жерден бес тің квадраты тең беске тің квадраты тең бірге тің мәні плюс минус бірге тең екен игректің мәнін біліп алдық енді игрктің мәні арқылы X мәнін тапсақ болады мына жерге әкеліп қоятын болсақ қазір мына жерге былай жалғастырайық сыйымдалы қылып жазайын тің квадраты тең төрт көбейтілген плюсын қойдың не минусын қойдың не бәрібір ғой мына жерде қазір плюсті қойсаң да минусты қойсаң да квадраттаған кезде ол бір болып қалады немесе y квадраттың орнына мына бірді қойып жатырмыз деп ойлайсыз да сонда икстің квадраты төрт ғана болады бұл жерден икстің мәні плюс минус екі болады мінекең негізі жауаптар мынандай болу керек та мен тексеріп көрдім тің мәні екі болған кезде игректің мәні бір болса теңдік орындалады екен және X тің мәні минус екі болған кезде y-тің мәні минус 1 болса теңдік орындалады деген мына жағдайлар орындалмайды деген бірақ бұл негізі мектеп математикасындағы есептерде орындалып кете береді бұндай жағдайлар минус екіде бір керісінше екіде минус бір деген жағдайлары мына жағдайда орындалмайды екен негізі сондай шығарып жүрген оқушылар болса мынаны осылай жазып қоймау керек бұларды тексеріп көру керек біра бұлар орындалмайды сонда жауабы мына екеуі ғана есеп аяқталды келесі төртінші есеп бұл есептің шығарылу әдісі енді өте қызық басқа есептерге де пайдалы болады мұқият қараңыздар бұл есепте толық квадратты ажырату деген ұғымды қолданамыз мәселен былай алайық бірінші теңдікте икс квадрат плюс игрек квадратты мынаны соған келтіруге болады да сонда икстің квадраты плюс игректің квадраты сыртында икс деген әзірше тұра тұрсын тең отызға ма мынадан толық квадратты ажыратсақ мынандай болады икстің квадраты плюс игректің квадраты сыртында квадрат мынаны ашсам мынау шығады да бірақ қосымша анандай нәрсе шығады плюс екі еселенген екі өрнектің көбейтіндісі шығады ғой соны керісінше жазып қоямын минус икстің квадраты және игректің квадраты деп мынаны қазір ашып көретін болсақ ол былай ашылады қысқаша көбейту формуласы бойынша иxтің квадраты плюс екі икс ә, жоқ төрт иә икстің квадраты игректің квадраты плюс игректің төрт дәрежесі деп ашылады мынау негізі қысқаша көбейту формуласы бойынша және мынау қасында мына жерде тұрады да ол мынамен не істейді жойыла салады сол үшін мынаны жазып қоямыз да толық квадратты ажырату деп аталады ғой бұл бұлай жазған себебіміз қазір түсінесіздер сексен екі бір қарағанда теңдеулер жүйесінің шешімін осындай жағдайларда көбісінде жеңіл сандар алады оңай сандар бір екі үш 10 ға дейінгі сандар алады көп жағдайда соны байқай салуға болады екі санның төртінші дәрежелерінің қосындысы сексен деген ол үш пен бір ғой ол үштің төрт дәрежесі мен бірдің төрт дәрежесін қоссаң сексен басқа жағдай жоқ сонда бұның жауабы үш пен бір және минус үш те минус бір бола алады да енді оны байқап қойып жазып кете ол жоғары балға бағаланбайды оған енді бір балл екі балл беретін шығар бірақ шешілу әдісі бағаланады да жауабынан гөрі енді мына жерде былай істейміз айнымалы енгіземіз айнымалы былай енгізіледі икстің квадраты плюс игректің квадратына қандай да бір а -қа деген айнымалы ал икс игрекқа қандай да бір в деген айнымалы енгізсек мына жерден қараңыз мына теңдіктің екі жағын да квадраттасақ икстің квадраты игректің квадраты тең в квадрат олардың квадраттарының орнына не істейді в квадрат қойып кете береді екенбіз енді есепті ары қарай жалғастырайық мына екеуінің орнына а қоятын болдық мына в қоямыз сонда а в дегеніңіз 30-ға тең ал мынаның орнына а қойсаң сыртында квадрат бар а ның квадраты минус екі в ның квадраты болады мына екеуінің орнына в квадрат қойдым тең сексен екіге енді мынау қазір аны мынадан тауып мынаған қоятын болсақ би квадрат теңдеуге келеді де бәрібір жаңа айнымалы енгізуімізге тура келеді оданда ең жақсысы мынаны квадраттай салайық мынаны квадраттай салсақ теңдіктің екі жағын ол мынандай болады а ның квадраты в ның квадраты тең тоғыз жүз болады мына жақта а ның квадраты минус екі в ның квадраты тең сексен екі ма енді қайтадан айнымалы енгізсек есеп жеңілдейді мына жерге тағы да черновой жақша ашамын да а ның квадратын қандай да бір м в ның квадратын қандай да бір н деп алайын сонда есеп шығару оңайлайды мынау мн болады да енді мн тең тоғыз жүз мына жақтан м минус екен? тең сексен екі мына жерден екінші теңдеуден м ді таба салған оңай екен мынадан мді тапсақ М тең сексен екі плюс екен соны бірінші теңдеудегі мына ннің орнына мына жерге мына мнің орнына әкеліп қоямыз сонда оны мын жазамыз әрине сексен екі плюс екен сыртында ні бар тең тоғыз жүз деген мынандай теңдеу алады екенбіз енді екінші теңдеудің құрамында тек қана н қалғандықтан осыны шығарайық мына жерге жақшаның алдына екіні шығарып жіберейін да жақшаның ішінде қырық бір плюс н ма және сыртында n бар тең тоғыз жүз оңайлай береді да теңдіктің екі жағында екіге бөле саламыз сонда мына ді жа, ә, бір жазайын иә ді енді, енді алдына жазайын мына екі қысқарып кетті екіге бөлгендіктен жақшаның ішін n плюс қырық деп ауыстырып жазайық мына жағында төрт жүз елу қалады квадраты қосылған қырық n минус төрт жүз елу тең нольге кәдімгі дискрерминаны табайық қырық бірдің квадраты мың қосылған төрт жүздің төрт жүз елуді төртке көбейтсек болады ол деген 3481, мың төрт жүз бұл алпысқа жетпейді елу тоғыздың квадраты ғой мынау елу тоғыздың квадраты үш мың алты жүз болғанда квадраты болатын еді мына жерге н бірді тапсам минус қырық бір қосылған елу тоғыз бөлшектің бөлімінде екі мына жерден он сегіз тоғыз қалады екен иә н екіні тапсам минус қырық бір минус елу тоғыз бөлімінде екі минус елу болады екен енді осылар арқылы біз мына жерге түсін ауыстырып мына төбеге жазатындықтан жалғастырайын мына жерден бастап мына жерден емді табамын ғой м бір тең сексен екі қосылған екі көбейтілген тоғыз жүз шыға деген мынадан он сегіз м екі тең сексен екі азайтылған азайту болып кетеді ғой ын минус елу көбейтілгендіктен жүз жүзден сексен екі азайтылсан минус он сегіз болады ендігі мәселе мндерді тауып алдық па оларды мына жерлерге қою арқылы аварды табамыз яғни а ның квадраты тең 100, ал в ның квадраты тең 9. Плюстар жарайды минустар жарамайды ғой квадраттан оң сан шығу керек сонда бұл жерден а мен в ның мәні мынандай болады а тең плюс минус 10 болады еген. в ның мәні плюс минус 3 болады иә ал екінші жағдайлар жарамайды оны көрсетіп қоюға болады а ның квадраты тең емес минус міне деген ол мағынасыз ғой санның квадраты теріс санға тең емес және в ның квадраты тең емес минус елу бұлар жарамайтын жауаптар екен да мына екеуі шықты ма бұларды апарып мына жаққа қою арқылы біз негізгі айнымалыларды табамыз мына жерге жазайын енді оны мына жерден бастап жаза берейін былайынан біліп қояйын да төбеден бастап жаза берейін сіздер енді дәптерге өздеріңіз сыйымтал жазасыздар ғой тың квадраты плюс тың квадраты тең онға деген жағдайды аламыз да ал X игрек деген тең үшке енді бұл жерден екі санның квадраттарының қосындысы онға тең да ал көбейтіндісі үшке тең екінші теңдеуді квадраттап жіберсек бұған тағы айнымалы енгізуге тура келеді да енді солай істейік иә икстің квадраты плюс игректің квадраты тең он болса мынаны квадраттасақ икстің квадраты игектің квадраты тең тоғыз болады енді ойлаңыз екі сан бар екен олардың қосындысы онға көбейтіндісі тоғызға тең сонда олар ик тің квадраты тоғызға тең болған кезде игектің квадраты бірге тең болады бұл жерден мынандай нәрсе аламыз иx тең плюс минус 3 болғанда y тең плюс минус 1 болады ал керісінше тің квадраты 1-ге тең болуы да мүмкін ғой ал y тің квадраты керісінше 9-ға тең болуы мүмкін өйткені олар қосылғыштардың орналасқанмен қосындының мәні өзгермейді көбейткіштердің орналасқанмен көбейтінің мәні өзгермейді сонда мына жерде мен айнымалы енгізбей кетіп қалдым ғо қазір тің мынау бірінші екінші мәні болады да y игректің бірінші екінші мәні мына жақта үшінші төртінші мәндер шығады бірақ барлығы жарамды ма оны тексеріп көру керек плюс минус бір және игректің үшінші төртінші мәндері ол плюс минус үш болады енді бізде мынандай жауаптар шығып тұр қараңыз үште бір минус үште минус бір бұлар жарайды өйткені дәрежелері жұп қой ал мыналар жарамай қалуы мүмкін да мыналар міне минус үште минус ә, жоқ минус үште бір сосын үште минус бір дегендерді ойша тексеріп көрейік минус үште бір мына теңдеу екінші теңдеуі қанағаттандыра береді бірінші теңдеуде квадратталып кетеді сыртында міне мына жері теріс болып қалады мына жері сырты теріс болып қалады сондықтан мыналар жарамайды жауаптар мынаа екеуі жарамай қалады жауап мына екеуі ғана болады есеп аяқталды келесі бесінші есеп бұл есепті шығарудың әдісі енді ерекше екі теңдеуді бірден бөлетін болсақ қысқаратындар жоқ бірақ мынаны екі жақшаға жазсақ бір жақшасы мынаған ұқсас болады иә сондықтан бұларды солай жазғанымыз дұрыс жіктеп екеуін бөліп жатырмыз деп ойлаңыз міне бірден жазайын x, y, мұна x плюс y, мына жағында x-тің квадраты плюс y-тің квадраты мына формулаға келмейді мынау формулаға келеді бірақ x минус y, мына жағында x минус y, және x плюс y деп екі жақшаға жектеледі екіншісі 65-ті 5-ке бөлеміз сонда бұл жерден мына екі жақша қысқара қояды да мынандай нәрсе аламыз бөлшектің алымынан жақшасыз жазамыз икстің квадрат, квадраты y-тің квадраты бөлшектің бөлімінде мына екеуі ұқсас жақша болғандықтан X минус игректің сыртына квадратын жазамыз Налардан ортақ қылып квадрат жақшаның сыртына шығарып жүрмеңіз, ол дұрыс емес мынандай теңдеу алдық бұл теңдеуден x-ті y арқылы өрнектеуге мүмкіндік туады қазір ол былай ары қарай жалғастырсақ мынаны апарып мынаған көбейтеміз сонда икстің квадраты плюс y-тің квадраты тең он и жақшаның ішінде анау қысқаша көбейту формуласын ашайық икстің квадраты минус екі икс игрек квадраты болады Мұна жерден x-тің квадраты плюс y-тің квадраты тең 13x-тің квадраты минус 26xy плюс 13y-тің квадраты. Енді қысқармаймыз, нақты оқса қосылғыштарды мына жаққа кеп, мынау кеп, надан, нау кеп, надан азайтыл, соның 12 қалама, 12x-тің квадраты минус 26xy плюс 12y-тің квадраты тең 0. Теңдікке 0 тұрса және мына әрбір қосылғыштың дәрежесі бірдей болса, мынау квадрат мынау квадрат мынау да квадрат болып саналады себебі екі не көбейтіліп тұр иә айнымалы бір біріне олардың дәрежелерін қоса қарастыруға болады бірақ қоспаймыз сонда әр қайсысының дәрежелері бірдей болса оны тектес теңдеу дейді тектес теңдеуді шешудің оңай әдісі x квадратқа немесе игрек квадратқа бөліп жіберу керек мына жерде біз бірінші екіге бөліп алайық сонда ол 6 иктің квадраты минус он үш y плюс алты квадраты тең нольге теңдіктің екі жағында енді игрек квадратқа бөле қояйық сонда біріншісінен 6 көбейтілген жақшаның ішінде X бөлінген игректің квадратын сыртқа жазамын да өйткені ол көбейту алдында жүре береді Мынада квадрат бар мынада квадрат бар екіншісін бөлетін болсақ он болады да игректің біреуі мынамен қысқарып кетеді да алымыда бөлімінде y қала деген. сосын мынадан жай ғана алты қалады ал нөлді неге бөлсеңізде қайтадан 0 шығады сонда бұл теңдеу бізге x-ті y арқылы өрнектеуге мүмкіндік береді мына жерде жұмыс ары қарай жеңіл болу үшін біз X бөлінген y-ті қандай да бір m ға теңестіріп алайық сонда біздің мына теңдеуіміз мынандай формаға айналады қазір мына жерден 6M2 -13M 6 м квадрат минус 13 үш м плюс алты тең нөл деген теңдеу аламыз бұның дискриминантын табатын болсақ 169 минус 100 так 36, алты қырық төрт жүз тең жиырма бес м бір жерден бастап жаза берейін он қосылған бес бөлшектің бөлімінде 12 болады тең екіден үш болады деген мына жағынан м екіні тапсам 13 азайту 5 бөлімде 12. Ол деген алымынан 8 бөлімнен 12 ол. Керсінде 3-тен 2 болады дегенде ол. Налар 4-ке қысқарды, алар 6-ға қысқарды ол. М1, М2-ні таптым ба, онда мен X-ті Y-ге арқылы өрнектеуіме мүмкіндік туды деген сөз. Нажаға жалғастырам. Біріншісінде X бөлінген Y-ті мен аламын, 3 бөлінген 2 деп аламын. Бұл жерден X-тің мәні 1 Y-ті алады. Дұрс қой, себебі 1 жарым Y-ті бар, көбейді. Енді бірінші теңдеудегі немесе екінші теңдеудегі x орнына бір жарым y қою арқылы y-тау болуға болады бірінші теңдеуге қоя берейін x, x тардың бәрін орнына қоямын сонда деген жақшаның ішінде бір жарым y қосу y. екінші жақшаның ішінде бір жарым игректің квадраты ол 2,25 жиырма бес y ма екі де жиырма бес квадраты қосылған игректің квадраты тең алпыс бес негізі екінші теңдеуге қойғанда болар екен жарайды бірінші жақшаның ішінен екі жарым шығады екі бүтін оннан бес игірік. екінші жақшаның ішінен үште жиырма бес квадрат шығады тең алпыс беске мына ондық бөлшектер маған ұнамай жатыр мыналарды былай жазайық бес бөлінген екі көбейтілген мына сан үште деген ол он үш бөлінген төрт шығар осындай болу керек иә и игректің кубы болады тең алпыс беске енді мынаны ақшамдасақ мынаны қараңыз алым алпыс бес бөлімі сегіз болады ғой игректің кубы тең алпыс беске сонда алпыс бестер тең теңің екі жағын алпыс беске бөлсеңіз игректің кубы сегізге болады екен да игректің кубы тең сегізге бұл жерден игректің мәні шықты ол тең екі екен игриктің мәнін әкеліп мына жерге қойсаңыз X-тау алуға болады икс тең керісінше үш екен сонда мыналардың тұсындағыларына тең екен да яғни бір жауап алдық та біз үште екі әдетте олай теңестіруге болмайды өйткені бұл қандай да бір санға қысқару арқылы шыққан болуы да мүмкін да бір жауабын алдық енді екінші жауабы мына жерге енді сеймай қалайын деп тұр ғой иә сәл былайша жазайық енді мына жерден бастап жаза берейін түстерін ажыратып аласыздар ғой екінші жағдайда бізде ә, мынаны өрнектеуіміз керек енді керісінше қоюымыз керек X бөлінген y тең екі бөлінген үш деп аламыз да сонда бұл жерден біз керісінше игректі тапсақ оңай болады енді бұл жерден игрек тең бір жарым икс болады соны қойып есептеп шығатын болсақ икстардың орнына дәл жаңағыдай симметриялы шыға деген ғой енді дәл енді мына жерде симметриялы ғой мыналар екеуі ондай болатын болса орнына қайтадан мына Xті қалай есептесек те икстің мәні керісінше екі шығады да ал игрктің мәні екіні әкеліп нере жерге қойсаңыз керісінше үш шығады бұлар екінші шешімдері да енді сонда екінші жауабы мынандай болады екі де үш деген сан шығады екен есеп бітті себебі мына үшінші дәрежеден плюс минус деген шықпайды ол жұп дәрежеден шығады ары қарай қозғалайық мына есепті шығару әдісі өте қызық екен бұл жерден енді бұл теңдеуді шешкен кезде мына қараңыз ортада бөлшек тұрма, осы бөлшекті ортақ бөлімге келтірсек қызық болады екен содан бастайық мына жерге жазып берейін үшеуіне ортақ бөлім мынаған былай болады ғой енді z зеттан болады мынаған деген XZ зеттан болады мынаған икс игректен болады екен да сонда бөлшектің алымында мынандай нәрсе қалайын деп тұр да міне бөлшектің алымында игрек қосылған X z қосылған x, y бөлімде x, y, z тен бірге. Бұл жерден мұна бөлшектің алымына 27 деген санды қойалам себеп мұна мен мұнау тенде. Сонда мұна қысып қараңыз. 27 бөлімде x, y, z ба? Бұл тен бірге болса, мұна жерден біз x, y, z-тің мәні шеуінің көбейтіндесі бізде 27-ге тен бұқ болады. 27-27-ге бөлсеңіз бір. Осы пайдалы бөкпетін деп тұрды. Осылай жасап алу. Енді мұна жерде әдетте кітаптарда вет теоремасына кері теореманы қолданып шығаруға кеңес береді былай жазайын мен бірінші теңдеуді өз күйінде жазайын үшінші дәрежелі теңдеулерге вет теоремасын қолдануға болады да вет теоремасына кері теорема әрине екінші қатарға біз мынаны жаза берейік икс игрек зетті икс игрек зет жаза берейік тең жиырма жетіге үшінші қатарға мынаның қайтып өзін жазамыз x игрек қосылған икс зет қосылған игрек зет та тең жиырма жетіге енді Вет теормасына кер теореманы қолдансаңыз әрине жауаптарын оңай байқауға болады бұл үшеуі де үшке тең ғой үш үшті қоссаң тоғыз болады үш үшті көбейтсең жиырма жеті болады ал екі үш үшті көбейтсең тоғыз екі үшті көбейтсең тоғыз екі үшті көбейтсең тоғыз қоссаң жиырма жеті шыға салады бірақ былай істеген дұрыс ау мына жерден мына теңдіктен ә, біз Z шығарайық мына екеуін ортақ көбейші ретінде кішкене қызық болсын да классикалық әдістерді қолданайық x плюс плюс мына жағынан x y көбейту z деп былай ажыратып жасайын мына жерде де көбейту бар бірақ осылай жазу түсініктірек болады үшінші теңдіктен X y тұра берсін келесі екеуінен зетті жақшаның алдына шығарсам мына жерде X плюс игрек болады да мына жағына зетті былай жазып қойсайын сонда вет теоремасына кері теореманы қолдана алмасаңыз осылай жалғастырсаңыз болады яғни мына жерден айнымалы енгізіп жібереміз x плюс ті қандай да бір а деп аламыз да ал икс ті қандай да бір в деп аламыз міне мынаны чиновой жақшаға жазып қояйын ары қарай жалғастыра беремін осы жерден сонда мынаған а қоямын а қосу зет болады да мынау тең тоғыз екінші теңдеуіңіз в зет болады ол жиырма жеті үшінші теңдеуіңіз в қосылған а зет болады да тең ой бұны жазбай кеттім ғой жиырма жетісін жиырма жеті жиырма жеті енді бірінші теңдеуден аны тауып мына жерге қоятын болсаңыз ә, қалған екі теңдеуде в мен зеттер қалады да бірінші теңдеуден аны тапсақ ол 9 минус z. Осыны үшінші теңдегі апарып көйем. Сонда vz тен 27, v плюс a-ның орнына 9 минус z қойатын болдым. Да Сыртында z тағы да бар. Тен 27. Мұна теңдегі жүйесінің мұна екі өмен жұмыс жасап кете береміздер. Арғыр екі де v мен z-тер ғана қалып тұрғы. Сонда арғарай жалғастыратын болсақ, бұлай болады. v z 27-ге тен. Мұна жақсан ашамыз қой енді. v 9z z-тің квадраты тең 27. Бірінші теңдеуден V-ны табамыз. Екінші теңдеуге қоя саламыз. V тең 27 бөлінген Z болады. Екінші теңдеуге қоятын болсам, міне, 27 бөлінген Z плюс 9 Z минус Z-тің квадраты тең 27. Бұл жерден енді бөл, бөлшектің бөлімінде мұны айнымалы тұр. Z-ға көбейтіп беретін болсақ, теңдеу мұна түрге енеді мына жақтан бастап жазайық мынау жүйелеп қояйық мынау теңдеулер жүйесі мына жерден ары қарай жалғасы деп ойлайық та жиырма жеті қалады біріншісінен жана жаза берейін қазір сыймай қалады жиырма жеті плюс тоғыз зеттің квадраты минус зеттің кубы тең жиырма жеті зет мынаны байқасаңыз теңдіктің бір жағына өткізіп жазатын болсақ барлығын онда мынандай нәрсе шығады зеттің кубы мына жаққа өткізіп жатырмын деп ойлаңыз сосын минус тоғыз зеттің квадраты келеді қасына плюс жиырма жеті зедті жазып жіберейік сосын минус жиырма жеті болып келеді тең ге мынау бір қызығы Z минус үштің квадратына келеді ғой айналып сонда бұл жерден тің мәні нөлге тең екенін табамыз зет үшке тең үшке тең 0 деп үшке тең зеттің мәні шықса мына жаққа жалғастырайық былай v ның мәні шығады жетіні үшке бөлеміз ол тең 9 екен енді v ның мәнін әкеліп мына жерлерге қолданамыз а ның мәнін табымыз керек н айтпақшы аны да тауып кете салайық мына а тең тоғыздан үшті азайтамыз ол тең алты енді а мен в өзінің тиісті жеріне апарып қоямыз ол мына жерге міне мына жерге а мен бны әкеліп қоямыз сонда x плюс y тең алты ал x, y тең тоғыз енді осы жерге вет теормасын қолдана аласыздар деп ойлаймын ол қайтадан үшке үшті қоссаң алты үшке үшті көбейтсең тоғыз вет кері яғни x тең үш тең үш шықты үшеуің жауабы шықты зet мына тауып кеттік сонда жауабы деген үш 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 деген сандар екен ғой есеп толық аяқталды негізі алдыңғы сабақта есептерді алу барысында осы есептерді жоспарлап қойғанмын бірақ бір сабақта ұзақ болып кетеді деп екінші сабақ алған едім соны бірінші сабақты шығарған кезде табан астынан бір оқушымыз хабарласып осы ютубтан көріп менің де есебім бар еді соны қоса шығарасыз ба деп өтініш жасаған еді сол есепті осы сабақтың жетінші есебі ретінде қостым енді уақыт біраз болып қалыпты сол есеппен сіздермен бөлісейін бұл есеп өзі қызық екен басында оңай деп ойлап қалған едім ә, сөйтсем оңай есеп емес сияқты енді бір салмақтырақ есеп екен кішкене уақытты алады бір слайдқа сыймай қалуы мүмкін былай істейміз бұл теңдеулер жүйесін шығарған кезде бұны бағанағы екінші есептегі сияқты бірді қосып жіберіп жіктеуге келе қоймайды күрделі жұмыста мына жерден бірақ байқап таңдау әдісімен бұл x ті оңай біліп қоюға болады бір ғана шешімін бірақ бұның үш шешімі бар екен оны енді шешілу әдісімен шығарғанда ғана жақсы түсінесіздер былай істейік алғашы екі теңдеуді бір бірінен азайтайық сосын соңғы екі теңдеуді бір бірінен азайтайық яғни бірінші мына екі теңдеуді бір бірінен азайтамыз да сосын басқа түспен көрсетейін да сосын мына екі теңдеуді де бір бірінен азайтамыз сонда біз мынандай нәрселер аламыз ғой алғашқы екі теңдеуді бір бірінен азайтсаңыз икс квадраттар жойылады да мына екеуінен мына екеуін азайтамыз яғни X квадраттың қасына z квадрат жаза берейін игрек квадраттың қасына игрек квадрат минус z квадрат болады да сосын мынау ешкімнен азайтылған жоқ өзінің орнында тұрады икс игрек болып оның қасына мынау азайту болып барады өйткені мына азайтуға байланысты минус ик зет теңнен кейін отыз жетіден жиырма сегізді азайтсаңыз тоғыз деген сан шығады енді екін, екінші екі теңдеуді азайтатын болсам келесі екі теңдеуді бұл жерде Z квадраттар жойылады да азайған кезде мына екеуі x тің квадраты минус тің квадраты деп қасына түседі сосын X z минус y z түседі қасына тең он жоқ он емес тоғыз болады иә бұл да осы екеуінің де тоғызға тең болғаны кішкене есепті оңайлатады деген енді мынаны былай алған себебім мыналарды жіктеуге мүмкіндік туды мынаны екі жақшамен жазсаңыз ол мен ә, айырма мен қосындының көбейтіндісі x минус y минус z екінші жақшасы ә, y плюс z x деп айтып жатырмын иә келесі екеуінен x жақшаның алдына шығарсам сонда жақшан ішінде y минус z қалады тең тоғызға келесінде солай істейміз x минус y тем тоғызға енді толық жіктейміз мына жерге бір жазайық толық жіктелген мынадай болады То, топтау әдісі бойынша біз не істейміз мына екі жақшаны ортақ көбейші ретінде жақшаның алдына тағы да шығарамыз и мына екеуін шығарамыз көрдіңіз ба мына мен мынаны шығарамыз бірақ бізге былай сызып қою қажет емес оны енді олимпиадаға дайындалып жүрген оқушы оңай білу керек y минус z келесі жақшаның ішінде y плюс зет плюс болады тең тоғызға толық жіктелді көрдіңіз ба екінші теңдеуден X минус игректі жақшаның алдына шығарсақ X плюс z плюс зет қалады байқасаңыз екінші жақшалар ұқсас болып қалды сол бізге артықшылық береді енді бұлар тоғызға еселік сан болғандықтан мынаны тоғызға тең деп ойлай болады бірақ ол толық бал алуға көмектеспейді да енді бұл екі теңдеуді бір біріне бөліп жіберетін болсақ түсінікті шығар деп ойлаймын мыналар қысқарып кетеді мына екі жақша бір бірімен x минус z и x минус игрек мына y игректі x деп айтып жатырмын иә y минус мына жақта x минус y тең бірге тоғызды тоғызға бөлдім да бұл жерден тағы да артықшылық бар бізде бір айнымалыны басқасы екеуі арқылы өрнектеп алуға мүмкіндік туып тұр сол өте пайдалы жұмыс та яғни y минус зетіңіз тең болады X минус yқа бұл жерден x ті таба ғой, x ті табатын болсам игрек мынаның қасында плюс болып өтеді сонда x тең екі y минус z болады міне мына өте пайдалы теңдік бір айнымалыны басқасы екеуі арқылы өрнектеу қиын шаруа негізі мына жерде қараңыз екі теңдеулерді азайттым бір бірінен сосын бөлдім сосын барып иксті басқа екеу арқылы өрнектеді мысалға бірінші теңдеуден иксті игрек арқылы өрнектеу өте қиын шаруа екінші теңдеу үшінші теңдеуден өйткені дәрежелер бар мына жақта көбейтіліп тұр иә yeah. ендігі мәселе былай істейміз осыны біз мына екінші теңдеудің үшінші теңдеудің құрамында игрек пен зет қана тұр ғой сондайға келтіру үшін біз мына икстің мәнін мына екінші теңдеудегі икстардың орнына қойып жіберуімізге болады сонда екі теңдеу аламыз да екеуінің құрамында алдыңғы есептегідей игрек және зет игрек және зет болады бірақ оған қойғаннан мынаған қойған оңайырақ екен мынаны әкеліп біз мына икстің орнына қойсақ оңайлау болады екен солай енді басқа түс да солай жалғастырайын мынаны біз мына икстің орнына қойсақ өйткені бір ақ жерге қоямыз да мына қойсақ ал мына жерге қойсақ мына жерге қоямыз мынаған қоямыз сонда ол квадратталады мына жерге көбейтіледі жұмысты ұзатып жібереміз мына жерге қойсақ кішкене оңай болады солай бастап ары қарай жалғастырайық мына жерге бірінші жақшада y минус z тұра берсін екінші жақшаның ішінде y плюс плюс 2y минус z болады. Тен 9-ға. Және оның қасына мұнау тенгеуді әкеп біріктіріп жазамын. y квадрат плюс z квадрат плюс x, y, z. Тен 19-ға. Енді мұна жақшан Z-тердің жойлып тұрған көргі болады. Мұна екі өн біріктерсеніз 3 игірік. 3 игірікті жақшан алдына бастап жазайын 3 y, 3 y жақшан ішінде игірік минус 9-ға. Және игіріктің квадраты қосылған z-тің квадраты плюс yz z тең 19ға екінші теңдеуде мына үшті мұнда бөлу өтсеміз, немесе теңдіктің екі жағын үшке бөлеміз сонда деген мынандай аламыз мына y енді пайдасыз оны жақшан ішіне көбейте Y-тің квадраты минус игрек болады тең үшке екінші теңдеуді өз күйінде y игректің квадраты плюс зеттің квадраты плюс YZ болады енді мына екі теңдеуді қоссаңыз немесе азайтсаңыз мыналарды жоюға болады да мына екеуі жойылғанмен мыналар қалып кетеді да сонда ол есепті қиындата береді одан да ең жақсысы бұның біртектес екенін байқау керек мынау квадрат мынау да квадрат болады, алады да квадрат квадрат мынау да квадрат болады біртектеске бір теңдеуге бір келтіру үшін мәселен жоғардағы бір есеп бар еді ғой соны естеріңізге салайын қазір қай есепте мына есепте ғой міне бір тектес деп квадратқа бөліп ғой бірақ бұның теңнің оң жағында 0 тұр бізде соны нольге келтіру үшін мына есепте мына екеуін қосып нөлге айналдыру үшін қандай да бір сандарға көбейту керекпіз ғой бұны былай істейік біз мынаны он тоғызға көбейтейік мынаны минус үшке көбейтейік та сонда қосқан кезде нөлге айналады екен біріншісін он тоғызға көбейтеміз өйткені бұлардың ең кіші ортақ еселігі елу ғана елу жетіден басқа жоқ сондықтан мынаны он тоғызға мынаны көбейтіп жатырмын он тоғыз квадрат минус он тоғыз тең елу Екінші теңдеу көйтсі, минус 3 игріктің квадраты, минус 3 зеттің квадраты, минус 3 игрік зет, тен минус елі жеті. Енді екі теңдеуді қосам бір бірне. Сонда бір тектес теңдеу ала дегімді үш жерден көрініз ба? Теңнің мұны ағындағы сандар нөлгі айналатты. Екі теңдеуді қосатын болсам, ена сыйым жазайында қытан бастап. Екі теңдеуді қосан кезде мұналарын жойлы үшін қосып атырымда нөл болады. Емінаның ұқсастарын біріктері. Мұна екен біріктеніз 16 игіріктің квадраты. 16 игіріктің квадраты мынаған ұқсасы жоқ сондықтан оның өзі түседі минус жоқ оны соңына қарай жазайын мына екеуін біріктіретін болсам минус жиырма екі болады сосын минус үш зеттің квадраты теңнен кейін ноль көрдіңіз ба мынау біртектес теңдеуге келді да біртектес теңдеуді шығарудың ең оңай әдісі айнымалылардың біреуінің квадратына бөлу керек мен мына жерде зеттің квадратына бөле салайын сонда он алты игрек бөлінген зеттің квадраты минус жиырма екі y бөлімінде z минус 3 тен 0. Бұл жерден біз не істейміз? y бөлінген z-ті қандай да бір m деген айнымалы еңгізіп алсақ, мұнау дегеніңіз нандай болады? 16 m квадрат минус 22 m минус 3 тен 0. Енді жерге сеймайтыны көрініп тұр, мұна жақтан бастап жалғастырып жазы берек жақсы. Үсін ауыстыра салайын, шатасып кетулеріміз өлі өреміз мүмкін. Қазір мұна жерден бастап дискриминант табамыз. Дискриминанты тең болады, минус 22 квадрата 484, плюс қайналып деген 16-ға 12-үні көйті көріп, 192 болады, алар деген 6 метліт, 676 болады деген, ол 26 квадрат. Енді біз М1 табамыз, М1 тен, 22, қосу 26, бөлчектің бөлімінде 32 деген сан болады, 16 бар, 12-та. Сонда алымы деген 48, бөлімі 32, бөлімі 32. Қызқартысақ, 16-ға 2-ден 3 деген санала дегіміз. Қызық сандар, ә? бағанады бір жерде 2-ден 3 шыққан еді. М2, 22, аз айтылған 26 бөлімінде 32. Тең минус алымы 4, бөлімі 32. Ол деген минус 8-ден 1 деген санала дегіміз. Осы 2-еуін мұна жерге қою арқылы Y-ті Z -ті арқылы өрніктей аламыз. Y-ті Z -ті арқылы өрніктесек, мұна теңдеуге қою арқылы игректі да зетті да таба аламыз игрек пен зет белгілі болса оларды мына жерге қою арқылы иксті табуымызға болады енді мына жерден симай қалды басқа слайдқа жалғастырайын әрине бірінші жағдайында біз былай аламыз игрек бөлінген зетті жаңағы үш бөлінген екіге тең деп аламыз қасынан мына теңдеуді алып жүреміз бағана игректің квадраты минус игек зет тең үш деген бар еді ғой осыны алып жүреміз көрдіңіз ба сонда бірінші теңдіктен игректің мәні бір жарым зет екені көрініп тұр мынаға көбейтіеді мынау бір жарым ғой соны игрек иңірік, мына игректердің орнына қоямыз зетті тапқанда қолайлы болар екен да жарайды тауып енді. бір бүтін оннан бес зеттің квадраты соны негізі біз бір жарым демей бәрібір бөлшекке йналдырамыз қазір былай істейік та жақсы үш бөлінген екі зед деп алайықшы мына жағына сонда үш бөлінген екі зеттің квадраты минус үш бөлінген екі зет көбейтілген z тең үшке екінші теңдеудің құрамында тек қана зеттер қалғандықтан осымен ғана жұмыс жасаймын тоғыз бөлімде төрт зеттің квадраты минус мынаны да төртке келтіре салайын ба кейін төртке көбейте салсақ та болады екен иә үш квадраты тең үшке теңдіктің әрбір бөлігін төртке көбейтіп жіберсем тоғыз зеттің квадраты минус 3 жоқ алты болады екен 6 төрт алты зеттің квадраты тең он екіге бұл жерден зеттің квадраты төртке шығайын деп тұр ғой мына екеуі үш болады бөлінеді төртке сонда зеттің екі мәні шықты зеттің екі мәні ол плюс минус екі екен зедтің екі мәні арқылы біз игректің екі мәнін таба аламыз оны мына жерге қоямыз қазір мына жерге қоямыз да плюс минус екіні қойсаңыз мынау плюс минус шығады екен игрек тең плюс минус үш болады деген. енді біз бағана X тең екі игрек минус зет деген бар еді ғой осы жерге қою арқылы икстің екі мәнін таба аламыз мынадан дейміз да ик бір дейміз екі көбейтілген үш азайту екі икс пен игрек пен зеттің орнына мына мәндерді қойдым плюстарын қойдым сонда бұл жерден алты төрт шығады екен икс екіміз тең болады екі көбейтілген минус үш минус минус екі болып былай да минус алты плюс екі тең төрт екен икстің да жоқ минус төрт екі мәні шықты сонда бұл жерден мынандай жауап жазып кетеміз икстің мәні ең бірінші мәні төрт y-тің мәні 3, z-тің мәні 2, және минус 4, минус 3, минус 2 болады. Әне кейіңіз. Енді соңғысы мұнан екінші жағдай бар ғой, онында зерттеуіміз керек. Сонда толық 100% есеп шығарылған болады. Y-Z-ті біз минус 1 бөлімген 8-ге тенгістірсек, бұл жерден Z-тің мәнін тапқан жақсы екен. Z-тен минус 8 Y-қа ғой былай пропорцияда көбейте салдым минусты мына сегізге қалдырып кете салдым мінекейң енді біз не істейміз осының қасына мынаны қосып жазып жүреміз айтпақшы мынаны өшіре тұрайын онда игректің квадраты минус игрек тең үш деген теңдеу бар бізде қарапайым оңай теңдеу сонда біз мынаны алдық та мына жерден біріншісінен екіншісіне зеттің орнына мынаны қоямыз енді сонда игректің квадраты минус игрек көбейтілген жақшаның ішіне минус сегіз игрек тең үшке Бұл жерде мұна теңдеуді құрамында тек қана y қалғандықтан y-ның квадраты плюс 9, y-ның квадраты, е? Жоқ, 9-ы 8, 8 ғой. Қосылғанда 9 болады. 8y-ның квадраты бірден жазы жазып бербады деген. Сонда 9y-ның квадраты тен 3 болса, бұл жерден y-ның квадраты тен 3 тен бірге. Ал y-ның өзі екі жауап шықты қой тағы да. 1 бөлімде түбір шығады. Мінекей. Мынаны жақсы саппай да кеттім асықтап. Мына жерде мынау қазір бізде үшінші төртінші шешімдер шықты бірінші екінші шешім мына жақта шығып қалған игрек шықты ма игректің мәндерін әкеліп мына жерге қойсаңыз зеттің мәндері шығады сонда міне мына жерге жазамыз зеттің үшінші төртінші мәндері мынандай болады екен минус плюс минус керісінше жүреді ғой енді мына мынау мынау керісінше жүреді өйткені мына минус мына таңбаларды ауыстырып жібереді ғой сонда минус плюс деп жазамыз ғой сегіз бөлімде түбір асты үш бола салады да мінекейіңіз енді бұларды әкеліп мына жерге қойсақ x-тің мәндері шығады сонда x икстің үшінші мәні деп жаза қояйын екі көбейтілген бір бөлінген түбір асты үш минус z-тің керісінше мәні жүреді плюс болып жүреді ол сегіз бөлімде түбір асты үш мына жердегі минуспен мынаның минусын қолдандым да мынау алымыда көбейтіле салады бөлімдері бірдей он бөлімде түбір асты үш болады екен ал x тің төртінші мәні деген екі көбейтілген мына минус алдына шығып кетеді да бір бөлінген түбір асты үш мынау наоборот минус болады да енді мына плюсын қоямын бұл жаққа 8 бөлінген түбір асты үш бұл жерде минус 10 бөлімді түбір асты үш қосылады тағы да екі шешім шықты олар мыналар x-тің ә, мәні 10 бөлінген түбір түш болған кезде y-тің мәні 1 бөлінген түбір асты үш болады да тің мәні минус 8 бөлінген түбір асты үш болып деген. ал келесі шешімі мыналар минус болған кезде Z-тің мәні плюс болады деген де, түбір асты үш мінеке төрт шешім шықты мына жақтан шешім мына жақтан шешім енді сабағымыз міне өте ұзақ болды сіздерге пайдалы ақпарат бердім деген ойдамын бүгін өткен салмақтырақ есептер қарастырдық я. мұқият қарап үйреніп алыңыздар осымен сабағымыз аяқталды барлықтарыңызға сәттілік келесі сабақта бұйыртса жолыққанша